Енді екі күннен соң ұлыстың ұлы күні Наурыз мейрамын тойлаймыз. Ұлттық мерекенің шырқы бұзылмау үшін тәртіп сақшылары қазірден бастап іске кірісіп жатыр. Қоғам қауіпсіздігін қамтамасыз ету мақсатында астаналық тәртіп сақшыларына арнайы жасақ жауынгерлері көмектесетін болды. Құрылғанына 10 жыл болған құрылым өкілдері өз дайындықтарын шыңдай түсуде. Арнайы жасақтың Наурызға дайындығын біздің тілшілеріміз көріп келді. Арнай жасақтың сапында 100-ден астам қызметкер бар. Бүгін соның бір тобы оқу жаттығу жұмыстарын пысықтады. Әуелі барлау, артынша жекпе-жекте қорғану және қарсыласты қарусыздандыру қимылы көрсетілді. Осы уақытқа дейін ірі қарсылық немесе келеңсіз жағдайлар орын алған операцияларға қатысқан жоқпыз. Қаладағы барлық шара тыныш өтеді. Дегенмен біз үнемі дайын болуымыз шарт. Яғни алаңдауға негіз жоқ деп босаңсуға болмайды. Сондықтан да олар әр жаттығу мен тапсырманы сауатты орындауға машықтануды тоқтатқан емес. Оның үстіне жауынгерлерге артылатын міндетте күн санап күшейіп келеді. Бір апта, бір аптада 7 күн болатын болса, 7 күннің 6 күнін арнайып өзімізде дене шынықтыру динамо деп айталамыз. Сол дене шынықтыру азында түстеде, кешкеде дене шынықтыруда барамыз. 4 сағат айналатынбыз. Енді жылдан жылға қазір 6 сағат болды, 8 сағат болды. Жасақ мерекелік шара кезінде адамдардың қауіпсіздігімен қоса шетелдік делегация өкілдерін де күзетеді. Бұл да оларға артылған үлкен жауапкершілік. Міне 10 жылдан бері осы жауынгерлер өз міндеттерін мүлтіксіз орындап келеді. Ердәулет Байдулаев, Болат Қаманов, 7-арна.